Осы жақын арада келіншегім жүктеді, бірақ оның науқасына байланысты дәрігерлер тууға рұқсат бермей өміріне қауіпті деп бірнеше апталық баланы алдырып тастады. Осы ісіміз үшін күнәһар боламыз ба? Иә, әйел кісінің жүкті болуы мәселесін кішкентай тоқтап кетсем, бала алдыруға келсек, егер дәрігер енді шын дәрігерінде дәрігері бар ғой. Егер 3-4 дәрігер шынымен ақ барынша білікті дәрігерді көрсетсеңіз, сол дәрігердің барлығы бір ауыздан бұл ананы сақтап қалу өмірі, өміріне қауіп төніп тұр, ананы сақтайық, баланы табасын дейтін болса, сол істі айтқанын жасауыңыз керек болады. Ананың өмірін сақтау үшін баланы сіз тоқтата аласыз. Сол мәселені назарда тұтыңыз. Сол үшін ананың да баланың өмірі үшін ораза мәселесі де қарастырылады. Намазды отырып оқуына да болады, аяғы қатты жүкті адамдарға қиналған кездерінде. Сол үшін айтатыным, ораза мәселесі, емізулі бала мәселесіне келгенде де әйел кісіге егер дәрігер адам бұл кісіге зиян тиеді, бұл кісінің денсаулығы көтере алмайды деп зерттеп анықтап берсе, соның айтқанын жасаңыз. Өйткені адамның өмірін сақтау біздің діннен, біздің дініміз 5 нәрсені қорғап келді. Соның біреуі адам өзінің денсаулығын қорғауы, өмірін қорғауы міндет.